Металлург футбол командасының аға және байырғы Қазақ кісірінің еңбек сіңірген жаттықтырушысы Виктор Плятсуновқа арнап мемориалдық тақтаның ашылу салтанат өтті. Бұл тақтайша 40 жыл бойы спорт саласына саналы ғұмыр өткен Металлург спорт кешенінде ашылды. Бұл игі істің жүзеге асуына Шымкент қаласының әкімдігі, зиялы қауым өкілдері мен ұрпақтары себепкер болды. Атаңызға айналған футбол жаттықтырушысы Виктор Петрович Плесиновтың 100 жыл толуына орай Металлург стадионында мемориалдық тақтаның ашылуы салтанаты өтті. Ашылуы салтанатына Шымкент қаласының әкімдігі, дене шынықтыру және спорт басқармасы, жергілікті мәдени қоғамдар, зиялы қауым өкілдері мен ұрпақтары қатысты. Бүгінгі іс-шараны ашылу себебі бізде өте бір жақсы керім жаттықтырушы болған Виктор Петрович Плесинов деген. Бұл стадион Металлург Союзу ақсындағы Шымкент қаласындағы ең бірінші стадион. Осы стадионда заводтан шығып шыққан екен, осы деген тренировка істейтін болғанбыз. Осы жас кезімде сол кісінің қолдауымен футбол ойнауды үйрендік. Қақпашы болғанмын. Осы кісінің арқасында үлкен спортқа араласып, кейінгі алда команда мастер болып ойнаған жайымыз болған. Кез келген өлкеде есімі ел есінде сақталуы тиіс, туған жерге елге қызмет еткен қадірлі де абзал жандар болады. Солардың бірі Виктор Плесинов. Ол өзінің бекзат болмысымен дараланып, спорт саласында өзіндік қолтаңбасын қалдырып кеткен жан. Айта кетейік, Плесинов Виктор Петрович Ұлытан соғысының қатысушысы, Металлург футбол командасында ойнаған және жаттықтырушысы болып қызмет атқарған. 1966 жылы КСРО чемпионатында 2-ші орын, 1951-53 1973-75 жылдар аралығында Қазақ ССР чемпионатында 1-ші орынды, 1953-55 жылдар аралығында Қазақ ССР кубок иегері атанған. Ну, прекрасный отец он был, добрый был, такой, всегда помогал. Біздің әкеміз өте ақкөңіл, мейірімді және кез келген уақытта өз көмегін аямаған жан еді. Бірақ қаталдығын да көрсететін. Мен де әкемнің қолында футбол ойнағанмын. Ол Мәскеу қаласында туылып, сол жерде жұмыс істеді. Бала кезінен футболды жаны сүйген әкем 10 жасынан бастап аулаларда ойнайтын. Ол кезде қазіргідей жастар құрамасы болмаған. Соғыстан кейін бір жыл өткен соң Германия құрама сапында ойнайды. Жаттықтырушысы Петр Попов болатын. Кейін Петрді Қазақстанның футболын дамыту мақсатында шақырып алады. Ол өзімен бірге менің әкемді алып кетті. Міне, қызметтік жолы осылай басталған. Абыройлы еңбек еткен өнегелі ісі көпке үлгі болып, артына тәрбиелі іс қалдырған, жерлестеріне абыройлы ардақты болған Виктор Петровичтің есімі ешқашан ұмытылмайды. Аружан Маттай, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.